Bismillah Жар бола көр, ey Рахман, боламыз Ибрахим милләтінен. Жеткізген Наурызға мырза Құдай, өткізсін есен аман сиратынан. Ассаламуғалейкум ағайындар, сөзінен ақындардың ғибратіллән. Бізден дел қошеметін аямасын, дауысын аямаған ринатынан. Жайықтың бұхар бетінен келіп тұрмын, келгендей тіріліп бұхар зиратынан. Ұлыстың ұлы күнімен бәріңізді құттықтаймын. Біріккен ұлттар ұйыматынан есімі оу, Алталашқа белгілі ағам, жаралған өнер үшін сен бір адам. Тек қана өз басыңды ойлай бермей, бір кезек ойлап қойсайш елді дағам. Ел сізді іздеп қатты сағынды ғой, адасып үйіріңе келдің аман. 3-4 жыл жоқ боп кетіп сиыр бағып, кыха ашып боп кетіпсің фермер ағам. Бір кетіп, бірде келіп бұл айтысқа, неге олай ойнап жүрсің нервік ағам. Өкпелі болған менен жүрсін атаң, өзіңе оу риза шығар зеңгі бабаң. Жүрмінде оу мал соңында жел өтінде, көзіңді салып қойып венокілге. Әрекет етсең болат берекеті, жүргенге сиыр бағып сен өкінбе. Бәрәкат беріп Құдай мал басыңа, жағдайың оу жетсін нұрлан неғмет өлеңге. Біледел Ақтоғайдан екенімді, Ұлытау Жаңарқамды етем үлгі. Бұқар Жырау ауданы Үштөбеде, жериде сүріп келем жек өмірді. Қасиетті қарқаралы шетім барда, не қылам шекар асып шетеліңді. Астан Алматыға да көшпей қалғам, себебі сүйем осы мекенімді. Атыңнан айналайын қарағандым, ұсындың шырының мені шекеріңді. Биыл қаңтар былтырдан кем түскен жоқ, қу дүния өтсе білсем де өтеріңді.
Аяғанның аяулы ұл өлгенде ажалға білмей қалдым нетерімді. Көп болды сахнаға шықпағалы, көңілім көпті көріп көтерілді. Қошемет құрметіңді көрсетші бір. Қошемет құрметіңді көрсетші бір, өлеңім болмаса да өте құнды. Сейілден айырылған ел болсаң дағы, пейілден айырылмаған екеніңді. Мұрадым жан басымды қатырмаша, кейбір сөзің симай тұр ақылғаса. Айтыста жүре берер жан едік қой, жюрилер мен жүлделер сатылмаса. Жездемде жұрттың сөзін сөйлеп кетіп, біздер үшін болмай тұр рақымдаса. Содан кейін айтысты тоқтатқанмын, келісіп айналам мен ақылдаса. Бүгінде қатыспай-ақ қоятын ем, аңқылдақ айтпай ағам шақырмаса. Жездемнің айтысына бармай жүрмін, айтыста жетеді осы атым қаса. Ол да менің келмейді айтысыма, онлайн жюри болып отырмаса. Сөзіңді түсінбедім анау бөлек, алғыс емес қарғысқа балау керек. Жағдайың нығмат өлеңге жетсін деген тілегіңді жан жақты қарау керек. Байлығым егіздерден асу үшін, елдің ішін 30 жыл қанау керек. Батырлардың барлығын атып соттап, балқашпен жезғазғанды талау керек. Олар маған премьер болу үшін премьер-министрді қамау керек. Сондықтан мен олардай бола алмаймын, халқымның байығаны маған керек. Жаңа Қазақстан боламыз деп жатырмыз, сондықтан бізге мықты маман керек. Ахановтай ақындар жетіп жатыр, Ахметов секілді адам керек. Мұрадым шыныменен өзіңбісің, кейпіңді көрген кезде езілдішім. Үстіңе неше түрлі киіп апсың, білмеймін не әулие, не жындысың. Қатысқан айтысынан бәйге алатын батыстан шыққан соңғы көзірмісің. Нәр алған исламдай асыл діннен, жан едің көп ақыннан басым жүрген. Оралыңның барында жер көрем деп, Оралдан жетіп кепсің қасым жүрген. Айналайын әбіржіп кетіпсің ғой, адамдай розыскіде қашып жүрген. Сонда да қиялмаймын жаманатқа, Құдамдай қосылсаң да аманатқа. Ескі құсқы нәрселер киіп апсың, ештеңе жетпейді деп қанағатқа. Мұсылмандар жарқырап жүру керек, бұдан кейін өзіңді табалатпа. Төле бидің түйесін бағып жүрген дәл сендей болмаған шығар сабалақта. Біресе бандымын деп, молдамын деп, қазақтай не демедің қағанатқа. Ағайын қошемет деп сөз берейін қасымдағы отырған ғаламатқа. Дәл мұндай дики молда алғаш көрдім, жаргонмен уағыз айтқан жамағатқа. Сен маған оу деп отсың ба, диги молда. Негізі едім ғой мен диги молда.
өзіңде молда болып білім іздеп бармайсың неге Казан Петербурға? Арадай оу бал жина деп омартаға жіберді мен айтысқа Орал қала. Әулие не жынды емес айтыс кере боп келіп ем сәлем ала сарыарқама. Сөз етіп пейілімді емес киімімді ақанып ақының көз алартады. Мәкеңнің қорасына мал бітіп ет, күлетін боп қалыпты ой маған тоба. Келген кеткен ақынға жауып жүрген шапаның көп емес пе жан арқада. Мүсіркеп жаның ашып тұрса маған берсеңші оу бір шапанды падаркаға. Қатаймай оу отырсаңшы нормальнаға. Сүймейді тәкапарды алламдара. Сен жүкең жюрилікте өмір бойы онлайн отырат деп армандама. Жазылып жүрсін жезден келген кезде қолын қалай алам деп қалбаңдама. Кішірейіп қалмасың сен жүкеңнің алдына кешу сұрай барғандаға. Жүкеңде кешірер ет, себебі ол кешегі тектілерден қалғандана. Бұхар мен Абылайдай бабалары кешірім оу жасамап бет қалданғада. Жездемес оу жүрсін сенің әкең бәлкім, сыйласайш сақалы мен бакем бартын. Қалайық мақсатыңды кешіріңдер, мені де кешір болса қатем қалқым. Жүкеңмен бірге отпайды деп сен айт екең, орнына әужекемді әкелді алтын. Келісіп келгеніңізге рахмет аға. Сіз жайлы жаза жатар жәкем бәлкім. Әужеке сізді көрсем еске түсет жарықтық оу ер Сейфуллин Сәкен марқұм. Адам деп оу қашып пысқан іздеудегі ағайын ойламаңдаршы сіздер мені. Жатқан жоқ қазір маған оңай болып, жұмыссыз жүрмін былтыр күзден бері. Мен түгіл бұқарларда тарыққан ғой, тұрмаған зәулім үйде 100 бөлмелі. Болмапты тіпті сауып ішер малы. Болғанда саумас беді қыз бен келіні. Сүт сауып
сатып айран ішіп отқан мақсаты бақыттысың бізден гөрі жүрегі ел деп соққан патриотымен қорқатын жансың сенде ақыретінен. Тек сен емес арқаның бүкіл халқы мақтанып жүрет Серік Ахметімен. Жақпай қап біреулерге байғұс ағам тартып алды қызметін документімен. Айдалып абақтыға бірақ кейін ақталып шықты Алланың рахметімен. Ал егіздер жайында айта алмаймын, оларды танымаймын конкретнімен. Бұл жақта бизнесмендер өзі түгіл, олардың қорққан екен портретінен. Білмейтін адамдардың сырттарынан ғайбаттай алмайды екем, ғафу өтінем. Ал мақсат осығанда риза бол, атакаму осы болды ответіммен. Сүйекеңнің кеп тұрған мақамымен, мұраштың ойнамаймын ей сақалымен. Жаңарқамның шапанын сұрап отыр, жанына жарты сағат тақалып ем. Шапан деген біздерге не тәйірі, арқаның атышулы ақанып ем. Айтыстан соң бір шапан кигіземін, тең жүрсің құрбысымен қатарымен. Бүгінгі тарауықта Құдай жазса, тұрасың Жаңарқамның шапанымен. Мұрадым бәрі бітіп мен қалыппын, ішіңнен жарты сағат шер дағыттың. Өткенде Европаға бара жатқанда жездеміздің алдына мен барыппын. Жатқанда аурухана төсегінде жүкеңе дұға тілеп ем дарыттым. Біздікі балды жезде әзілі ғой, оған ақылың жетпейді сен ғаріптің. Әкенің жақсылығы жездеде яқ, менде ерке ұлымын Ермановтың. Аман есен келгені ел ішіне тілеуі емес босы ел халықтың. Мұрадым айтқан сайын өршеленді, ақтарып ішіндегі шершеменді. Оған күә Ринат пен Шұғайып бар, одан кейін мына жұрт сенсе болды. Өз басым жездекемді жақсы көрем, сен емес оны Құдай көрсе болды. Мен ағай қоя салайын осы айтысты, Ерманов ел алдына келсе болды. Мұрадым деген қандай көреген ет, кінәнің бәрін менен көре берет. 20 жыл сахнада сайран салып, халықты қуанышқа бөлеген ет. Бастысы жүкем қайтып келсе болды, ақанып неге болсын көне берет. Мен кетсем тек мендегі өлең өлет, жүкем кетсе киелі өнер өледі.
Дауысын маған Құдай берсе әкемнің, көңілін көтеререм сол сәт елдің. Аман жол Сейфуллинға ұқсайды деп, қасында жүргендейсің сен сәкеннің. Тұлғасы ұқсаған мен Әужекеңнің, тағдырын берме Құдай өр сәкеннің. Алла маған дәл ондай саз берген жоқ, арқаға көктем келді, жаз келген жоқ. Қайбір жылы ағамды өкпелеткен, бірақ оны өзіме лаж көргем жоқ. Ел алдында сұрайын бір кешірім, мен мұндай мақам менен саз көргем жоқ. Аламанға ат қосып бала күннен, Әужекең бәйгіні де аз көрген жоқ. Жеңгем мен жан ботасын жерге беріп, Әужекең қайғыны да аз көрген жоқ. Менің қайталамасын ісімді әркім, осыны келе-келе тұшынғанмын. Екі ағамды бір кезде өкпелетіп, 2-3 жыл қарай алмай қысылғанмын. Дәл мендей тақуаны кім көріпті, қателік қылған сайын ысылғанмын. 3 күнде сұралатын кешірімді 3 жылға шегіндірген мұсылманмын. Жоқтан барды жасайтын бір Аллахым, қалаған құлдарына қылар рахым. Күзден бері жұмыссыз жүрдім дейді, жылауға жырауым жақын отыр, жылауға тым. Үштөбеде Жәкеңмен сөйлесейін, мен барда көмек берет бұларға кім? Жолақы қолақыңды төлетеміз, беріле бермегейсің күмән қатым. Атышулы әйгілі молдасың ғой, менен көрі Құдайға дұғаң жақын. 30 күн тарауықта имам болып, түсіріп қайт кетсен қайтет Құран хатыма. Әлі ондай оу, дәрежеге жетпедім мен, муфтиі деппең саған Меккенің мен. Құранды жатқа білген хафиз болсам, қатымды түсіререм тептегін мен. Құран жаттау орнына жырән жаттап, өмірді өткізіппін нефтемумен. Қонағын шапан жауып қайтаратын, айналдым өздеріңдей тек телімнен. Тастамай киіп жүрем дей алмаймын, сен маған шапан сыйлық еткеніңмен. Көңілің үшін кешке киіп шығайын, қалдырып көңілдерді кетпедім мен. Жарлыға жаңа киім жараспайды, жүре берем оу, осы жаман шекпеніммен. Бірдесте боу, бірдестемей адаптырың, иманы толмауынай зәрәткінің. Қасиетті сұлтаны 12 айдың, оразада ішеді арақтығым. О, мәке, сен де осы Рамазанда ораза тұтады деп санап тұрым.
барып қайт қажылыққа 10 күндікке, астында құлшылық қып палаткының. Құрметің артар еді молдаларға, үйреніп кетпесең де араб тілін. Нәпсіңді ауыздықтап бойыңдағы түзеліп қайтар едің характерің өлеңді ойша өріп құрап отсың, кешірім әужекемнен сұрап отсың. Кешірім сұрадым деп жүкеңнен де, сен маған сөздеріңмен ұнап отсың. Жағалай елдің бәрінен кешірім тілеп, өкініп іштей өкіріп жылап отсың. Бұл дүниеде кешіріп сені даллам, о дүниеде жатар жерің жұмақ етсін. Айналайын беу сарарқа атыңнан, алашымның ақындарын шақырған. Мен дарман жоқ сені көрген ағайын, сен дарман жоқ мені көрген жақыннан. Бұдырайған ерлері бар шекелі, халықсыңдар маңдай бағы екелі. Жақсылар мен жайсаңдарды тудырғам, бұл сарарқа тектілердің мекені. Өздеріңе қандай халық жетеді, оу ағайын қолдап қойсаң нетеді. Арқа жарқа арқа жұртын көргенде, шабыт қысып арқам қозып кетеді. Алашымның бола туған бағына, ақындардың өлең салдың жағына. Алағайын осы менен қош боп тұр, айтыс болса кездесерміз тағыда. Қоштасамын қимай ыстық сезіммен, қате кетсе кешіріңдер сөзімнен. Аға досым мақсат сенде есен тұр, не көрсең де көресің ғой өзіңнен. Жыр болып жауған жаңбырмын, шөліңді аздап қандырдым. Кіші жүздің елінен, ақ жайықтың төрінен, айтысқа бізді алдырдың. Рахмет саған сарарқа, атымды келіп шалдырдым. Аман боп тұр қаптаған қалың елі арғынның, сендер аман тұрсаңдар басынан жаудың қарғырмын. Мақсат сенде аман бол, жолықтырған біздерді, жазуы бұлда тағдырдың, сөзден ауыр нәрсе жоқ, көңілі бар әркімнің, көңілден қымбат нәрсе жоқ, көңіліңді келмейді қалдырғым. Айрыларсың жолдастан, тіліне ерсең малғынның, өзіңе айтар тілегім, тоқтамай соғып жүрегің, жасына жетсін жасыңыз бұқар екенмен Жамбылдың. Атандым мақсат ақын еу бала жастан, кезім көп қателесіп қара басқан. Керек емес ас суды қорек етіп, қор болыппын іше алмай керек астан. Ағаңның ақыретін ойлап отқан, мен үшін жанашыр жоқ сенен асқан. Бұйырса таңда ауыз бекітемін,
Ағаң ондай сауаптан неге қашқан? Жай кезде жеңілтек боп жүрген менен Рамазанда ағаңның бедел асқан. Шәкеңдер шынжырланып жатқан кезде 30 күн тақуа жоқ менен асқан. Келгенің бұл қалаға кеше шығар, алдыңда шай құйылған кесе шығар. Қарағанды дәу қола дегенменен созылып жатқан екі ақ көшесі бар. Бірі Гогол, ал бірі Бұхар жырау. Ұсақ көше жетеді, есесін ал. Сол екі көшені жөндеуге болады ғой, жер асты байлығының нешесі бар. Арман менен қиялға сенбесеңдер, кішкене өркен десеш өрлесеңдер. Жылда қанша миллиард кетеді, бөлінеді, қайда кетіп жатқанын тергесеңдер. Биліктегі айтарым басшыларға, еңбек етіп ел үшін ерлесеңдер. Мен құрлы бастарыңда ақыл жоқ па, тендерді көрінгенге бермесеңдер. Базар менен мешіттің арасының асфальтының ауруын емдесеңдер. 355 жылының тойын орай Жыраудың даңғыл жолын жөндесеңдер. Осы менің жанымды жаман қысат, елім үшін жүрген соң алаң құсап. Сәкен атам тойында айтып майқұдықты жөндеткем шамамды сап. Шопырлар кеп мұңдарын шағып атыр, Қарағанды тек менің қалам құсап. Осыны айтпай Дидар неге айтпайды, осындай туған кезде табанды сәт. Қашанғы жаман атты бола берем, как будто көлігім бар, адам құсап. Қарағандым зерексің, зерделісің, Құдайдың маған сыйғып бергенісің. Қой бағып жүріп көмір тауып алған апақтай қара шалдың еңбегісің. Бұхараға мұндағы басымдыйдым, Бұхардай қадірлісің сен мен үшін. Қазақ боп туғаныма қуанамын, Қазыбектей саңқылдап кеуде құсым. Ағайын осы менен сау болыңдар, кешіріңдер кетсегер кем кетсім. Сайлауға түспесем де кандидат боп, сайысқа түсе берем сендер үшін. Жақсылар кеп жатқанда ауылыма, қамшы салмай шабайын сауырыма. Мұрадым жан бауырым, сен даман бол, жыл сайын кептір өстіп сауығыма. Құшақтамағалы ағамды 3 жыл болды, бәлкім бұл ең қасіретімнің ауырыма. Мұрадым айналайын бұлай тұршы, басайын әужекеңді бауырыма. Бәрекелді. Қошемет ардақты ағайын. Ардақты Қарағандының асыл жұрты. Шұбалаң құйрық шұбармын, алашта жүйрік бар десе жарысуға құмармын деп. Бабам қазақ айтқандай бір таңдайдан дәмі кетпес, жақсы айтыс болды деп ойлаймын. Енді қос жүйріктің ұпайын берейік. Бұл айтысты бастаған, сонау жайсаң жайықтан келген, байтақ батыстан келген Мұрадым Мейірлановтың ұпайын беріңіздер. 10, түгел 10. Сарыарқаның Сақи даласынан саңқылдап сөйлеген Мақсаттың ұпайы. Түгел 10. Құрметті ардақты ағайын,
Жүрсін ағамыз да өзінің ұпайларын беріп жатыр. Алдағы алдыңғы жұптарға Нұрсұлтан Рымбайға 9 ұпай, Қанат Мырзаханға 10 балл, Нұрмұхаммедке 10, Қажымұхан бауырымызға 9 балл, Мұхтар Әділіпке 9 балл, Төлеген Жамановқа 10 балл, Мейірбек пен Айтбайға 10-10-нан балл берді Жүрсін ағамыз. Бәріңізге сәлем жолдауда. Ардақты ағайын, енді айтыстың нағыз қызған шағына енді келдік. Қазір сіздер кішкене шаршағандарыңызды басып алыңыздар, бір 20-30 минут үзіліс жариялаймын, содан соң финалды ары қарай жалғастырамыз.